Қадырлы менің ұстаздарым, сіздерді төл мерекеміз ұстаздар күнімен құттықтаймын. Бүгінде ортамызда жоқ ұстаздарымның рухына тағзым етемін. Алаштың ардақты перзенті Мағжан Жұмабаев, ұстаздық ету, өзгенің бақытын аялау, өзіңнің уақытыңды аямау деп ақиқатын айтқан. Білім, мәдениет, өнеге, мейірімділік, ізгілік, жан сұлулығы сынды қасиеттерді бір болмысына біріктірген ұстаздай мамандық иесі табыла қояр ма екен? Шәкірт тәрбиелеуде, яғни елдің болашағын бекемдеуде ұстаздардың еңбегі өлшеусіз. Маңдай терінің әр тамшысы алтынға тең. Өмір жолында табысты болған кім-кімнің де артында есімі үлкен әріппен жазылатын ұстаздары тұр. Менің мектептегі мұғалімдерім, еңбек жолындағы ұстаздарым өз ісіне шынайы берілген, жан жүрегі таза, шәкіртіне деген сүйіспеншілікті ту еткен нағыз майталман мамандар болды. Мектеп табалдырығын Шырғанақ орта мектебінде аттап, сонда 8-ші сыныпты аяқтадым. Менің үлгілі оқушы болуыма алғашқы ұстазым қызғалдақ Бедер қызы қатты әсер етті. Ол кісінің тиянақтылығы, жауапкершілігі, балаларға деген мейірімділігі әлі есімде. Ал 5-8 класстағы сынып жетекшіміз Алевтина Андреевна Цыпкевич менің болашақта филология мамандығын таңдауыма үлкен әсер етті деп айта аламын. Жоғарғы сыныптарда Мұқағали Мақатаев дүниеге келген Қарасаз ауылында Еңгіс атындағы орта мектепте оқыдым. Бізге Ересек өмірге жолдама берген 9-10 класстағы сынып жетекшіміз Жаңылсын Дәулетьярованы әрдайым жылылық сезіммен есіме аламын. Сыныптастарыма математикалық ойлауға деген сүйіспеншілікті оятқан Әлжан Нөкеевтің орны тіпті ерекше. Сонау 1988 жылдары біз сыныптастарымызбен бірге Ресейден шығарылатын квант, мектептегі математика журналдарына берілетін есептерді шығаратынбыз. Қазақ мемлекеттік қыздар педагогикалық университетінің ұжымының ғалымдары мен ұстаздарына, сондай-ақ менің ғылым әлеміне қанат қағуыма ықпал еткен Фейірбек Мұхамедиярұлы Исаевқа алғысым шексіз. Мені ғылымға баулып, жол сілтеген мамандар тәрбиелеудегі еңбегі ұшан теңіз ұстазым, филология ғылымдарының докторы, профессор Валентина Ивановна Жұмағұлова. Қолынан келген жақсылығың ешкімнен аямайтын осынау керемет тұлғаның тәлімін көргеніме үнемі тәубе айтамын. Менің ақылшы аға достарыма, дана ұстаздарыма қуаныш, денсаулық, күш-қуат, мол табыс, отбасылық тыныштық және жалындаған жастық тілеймін. Сүйікті ұстаздарыма жаңа жоспарлар, маңызды шешімдер, қызықты идеялар мен шығармашылық шабыт әрдайым серік болғай. Кәсіби мерекелеріңіз тағы да құтты болсын.